Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан Республикасының негізін қалаған тұлға. Президент болған 30 жылда ел экономикасы еселеп өсіп, бейбіт өмір салтанат құрды. Елбасы болашақта болатын фундаменталды өзгерістерді дәл болжап, соған дайын болудың жолын үйретті. Жаһандық деңгейдегі кикілжіңнің оңтайлы шешілуіне ықпал етіп, халықаралық ұйымдардың құрылуына ұйытқы болды. Күйреудің аз алдында тұрған экономика, жұмысы тоқтаған мұндаған кәсіпорын. Алыс беріс үзіліп, бұқара табысы күрт азайды. Бір сөзбен барлық саланы тапшылық, жоқшылық жайлаған кез. Осыдан 30 жыл бұрын елдің жағдайы осындай болған. Аласапыран заманда билікке келген Нұрсұлтан Назарбаев елмен бірге түрлі қиындықтарды еңсерді. Еліміздегі орташа өмір сүру ұзақтығы 91 жылы 67 жаста болса, 18 жылы 73 жасқа дейін өсті. Бір адамға арналған тұрғын үйдің алаңы 1,5 есе 14 шаршы метрден 22 шаршы метрге жетті. 2219 жаңа аурухана, 1200-ге жуық емхана, амбулатория салынды. 1849 жаңа мектеп, 900-ге жуық балабақша ашылды. Қарап отырсаң, бұрын соңында бұның бәрі салынбаған сияқты. Болашақ бағдарламасы бойынша 10 мыңнан астам жас түлектеріміз шетелден оқып маман болып қайтты. Ел бірлігі экономикалық өрлеуге жол ашты. Осы арқылы өзге ел бізге сенуге болады деген ой қорытып инвестиция құйды. Инвестиция демекші тәуелсіздік жылдары Қазақстан экономикасына 300 миллиард доллар қаражат шеттен тартылды. Тәуелсіздік тарихында тұңғыш рет жалпы қазақ тарихында теңге деген ұлттық валютаны ойлап тауып, айналымға енгізгенде қаржы жүйесінің негізін салғанда Нұрсұлтан Назарбаев болды. Мемлекет болғаннан кейін мемлекет үш тармақта билік жүйесінен тұрады. Ол заң шығарушы, парламент, атқарушы, үкімет және тәуелсіз сот билігі. Осы үш тармақты билік жүйесін қос палаталы парламенттің де негізін салған дәл Нұрсұлтан Әбішұлы болды деп нық сеніммен айта аламыз. 30 жылда ұлттық қорда қомақты қаражат жинақталды. Соңғы дерекке сүйенсек, ол жерде 90 миллиард доллар бар. Бүгінгідей қиын қыстау күнде қажетке жарар деген мақсатпен жинақталған қаражат бұл. Қазақстанның экономикасының жақсы дамуына сол кездегі келген инвестициялар, инвесторлар, егер олар болмаса, олай болмас еді. Ну жарайды, біз баймыз деп отыра берейік, бірақ ол байлықтың барлығы енді жердің астында ғой. Біздің енді Нұрсұлтан Әбішұлы сол кездегі өзіне батылдық алып, соған өзі сенім артып, сол жаңағы Шеврон сияқты мысалы, анау Аджип сияқты үлкен-үлкен шетелдің компанияларын шақырып, соларменен келісім шартқа тұрып, солардың ақшасын тартқанның нәтижесі деп айтуға болады. Қазақстан Еуразия континентінің қақ ортасында отыр. Тоғыз жолдың торабы. Біздің территория арқылы өтетін транзиттік тауардың өзінен мол табысты табуға болады. Осыны ескере отырып, евростандартқа сай жолдар салынды. Ақпар үшін айта кетейік, тек былтырдың өзінде транзиттен ел қоржынына 1,5 миллиард доллар түскен.